Ал Сабит Муханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада жерлесіміз белгілі ақын журналист Зейнулла Хакимжановтың туғанына 70 жыл толуына орай жыр жүйрігі атты еске алу кеші өтті. Шарада қаламгердің жұбайы мен бала-шағасы сондай-ақ зиялы қауым өкілдері бас қосты. Зейнулла Хакимжанов 1951 жылы 1 шілдеде солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Амангелді ауылында дүниеге келген. Сегіз сері Кенесары анамның арашасы поэмалары қара сөзбен жазылған шебер поэмасы халық жүрегінен орын ала білді. Қаламгер қазақ халқы туған өлкесі тарихының мән берілмеген қырларын зерттеуге көп күш пен шығармашылық қуатын сарп етті. Ол Мағжан Жұмабаевқа арналған өлеңдер жазды. Сондай-ақ Зейнулла Хакимжанов көптеген республикалық айтыстарға қатысып, жүлделі орындарға ие болған. Зейнулла ақын ағамыз ешкімнің қас-қабағын бақпай, ақиқатын айдынына лай түсірмей кеткен талапты, талантты талғамыз әрқашанда кере жақын ұрпақ мақтан тұтады, өнеге алады. Енді екі кітап жазса да қаншама шығармалары газет мұрағаттарынан табылады. Алла жазса «Оттай ыстық отын ағаш» деген кітабын шығарайын деп жатырмыз. Бұдан бөлек Зейнулла Хакимжанов бірнеше жыл қатарынан облыстық солтүстік Қазақстан газетінің мәдениет бөлімін басқарды. 1993 жылы «Жер ұйық», 2001 жылы «Мизам Шуақ» атты жыр жинақтары жарық көрген. Қаламгер аудармашылықпен де айналысты. Әлем әдебиеттерінің классиктері Габриэль Гарсия Маркестің «Блоктың», жерлестеріміз Шуховтың, Шестериковтың көптеген туындыларын қазақшалаған. Зейнулла Хакимжанов ағамызды мен 70-ші жылдан бастап сырттай білемін. 80 жылдан бастап әріптес болдық. 30 жылдай. 78 жылдай бір бөлімде отырдық. Зейнолла енді ақындығына келсек, шыншыл ақыл, шыншыл, өте шыншыл. Жерлесімізді еске алу кешіне қаламгерін жары Ғалия Қожахметова апамыз да қатысты. Жазушының көзі тірі болса, шаңырақ көтергендеріне биыл 42 жыл толар еді. Үш баланы өсіріп тәрбиелеген Ғалия анамыздың сөзінше, Зейнулла ағамыз өте мейірімді, еңбекқор әрі от жүректі азамат болған. Қиын жағдайға түскен адамдарды сырт айналып кетпей, керісінше қолындағы барын беретін дейді. Туыстарға жақсы қамқор болды. Барлық өзінің немере туыстарына, көрші ағайындарға, тіпті танымайтын адамдардың барлық ғана көмектесе білді. Мен сіздерге айталам, біздің үйде бір жылы ғана 4 студент тұрды, жігіттер. Сол кезде 90-шы жылдардың басы болатын, жарық сөніп қалатын. Сол кезде әлгі студенттер барлығы үйде тығылмай ойнап, сөйтіп жүгіріп жүретін бала мен бала болатын. Үлкен кісі мен үлкен кісі болды. Мінезі өте шапшаң. Тез ашуланды, тез қайтуы да солай өте тез болды. Шара барысында қаламгердің жырлары мен шығармалары талданып, ақынмен таныс болған жерлестеріміз өз естеліктерімен жастармен бөлісті. Майгүл Сейілбек, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.